Сәлеметсіздер ме, құрметті әріптестер, оқушылар. Бүгінгі онлайн сабақтың тақырыбы үшбұрыштарды шешу. Бүгінгі онлайн сабақты жүргізетін Көкшетау қаласындағы физика-математика бағытындағы Назарбаев зияткерлік мектебінің математика пәнінің мұғалімі Жақсылықова Ғалия Көпжасаровна. Онлайн сабақтың мақсаты. Бүгінгі сабақта біз үшбұрыштарды шешуде төрт жағдайды қарастырамыз. Косинустар теоремасын қолданып, үшбұрыштарды шешуді қарастырамыз. Синустар теоремасын қолданып, үшбұрыштарды шешуді қарастырамыз. Кейбір есептерде косинустар теоремасы арқылы дәлелденеді. Мысалы, Стюарт теоремасы. Келесі тағы да бір есеп ол жете алмайтын нүктеге дейінгі қашықтықты анықтау. Және де ағылшын тіліндегі терминдермен танысамыз. Үшбұрыштарды шешу дегеніміз оның берілген қабырғалары мен бұрыштары бойынша белгісіз қабырғалары мен бұрыштарын табу деп аталады. Үшбұрышта үш қабырғасын А, Б, С деп белгілесек, сәйкесінше бұрыштары альфа, бета, гамма деп белгіленеді. Косинустар теоремасы. Үшбұрыштың кез келген қабырғасының квадраты, қалған екі қабырғасы квадраттарының қосындысынан осы қабырғалар мен олардың арасындағы бұрыш косинусының екі еселенген көбейтіндісін азайтқанға тең. А квадрат тең Б квадрат қосу С квадрат. Минус 2bc көбейтілген косинус А бұрышына. Б квадрат тең А квадрат қосу С квадрат. Минус 2 еселенген А көбейтілген С Б бұрышының косинусына. С квадрат тең А квадрат қосу Б квадрат. Минус 2 еселенген А көбейту Б С бұрышының косинусына. Синустар теоремасы. Үшбұрыштың қабырғалары қарсы жатқан бұрыштарының синустарына пропорционал болады. А қабырғасының А бұрышының синусына қатынасы тең Б қабырғасының Б бұрышының синусына қатынасына тең С қабырғасының С бұрышының синусына. Осы екі теорема, косинустар және синустар теоремаларының дәлелдеулері 9-шы сынып оқушыларының оқу мақсаттары болып табылады. Сіздердің назарларыңызға косинустар теоремасының дәлелдеуінің оқушы қалай дәлелдейтін ұсынамын. Косинустар теоремасы. Үшбұрыштың кез келген бір қабырғасының квадраты, қалған екі квадраттарының қосындысы мен олардың арасындағы жатқан бұрыштың косинусы мен екі еселенген көбейтіндісіне азайғанға тең болады. Оны дәлелдеу үшін біз ABC үшбұрышын қарастырамыз. Мұндағы BD биіктік, AD-ні X деп белгілейміз, ал DC-ні B минус X деп белгілейміз. BD ACға перпендикуляр. А бұрышын біз 90 градустан кем деп алайық. АВД және БЦД тік бұрышты үшбұрыштар, және де олардың арасында H биіктік. Оны өрнектеу үшін біз Пифагор теоремасын қолданамыз, яғни H квадрат тең болады А квадрат минус жақшының ішінде B минус X-тің квадраты тең болады C квадрат минус X квадрат. Осыдан А квадрат минус B квадрат плюс ЕКБХ минус х квадрат минус С квадрат плюс х квадрат нөлге тең. Және де осыдан бізде мынандай өрнек шығады. А квадрат тең Б квадрат плюс С квадрат минус ЕКБХ. Мұндағы х АБД тік бұрышты үшбұрыштарының С-нің косинус А-ға көбейтіндісі. Яғни х тең С көбейтілген косинус. Осыдан біздің косинустар теоремасы дәлелденеді. Яғни А квадрат тең Б квадрат плюс С квадрат минус 2Б
c көбейтілген косинус а. Косинус а теоремасы дәлелденеді. Үш бұрыштарды шешкенде мына төрт жағдай кездеседі. Бірінші жағдай – қабырғасы және екі бұрышы берілгенде. Екінші жағдай – екі қабырғасы және олардың арасындағы бұрышы берілгенде. Үшінші жағдай – екі қабырғасы және олардың біріне қарсы жатқан бұрышы берілгенде. Төртінші жағдай – үш қабырғасы берілгенде қалған элементтерін табу. Енді қазір біз жеке-жеке әрбір жағдайды қарастырамыз, жалпы түрде шешімдерін және есептерді. Бірінші жағдай – қабырғасы және екі бұрышы берілгенде. Берілгені А қабырғасы, бета және гамма бұрыштары. Табу керек альфа бұрышын және Б мен С қабырғаларын. Шешуі – бұрыштардың қосындысы 180 градусқа тең болғандықтан, синустар теоремасы бойынша А-ның синус альфаға қатынасы тең Б-ның синус бетаға қатынасына, тең С-ның синус гаммаға қатынасына. Осыдан Б қабырғасы тең А көбейтілген синус бета мен синус альфаның қатынасы және С қабырғасы тең А көбейту синус гамманың синус альфаға қатынасына. Есеп. Бірінші жағдайға. Бізге берілді АС қабырға 4-ке тең, бұрыш БАС 75 градус, бұрыш АБС тең 60 градус. Екі қабырға берілді, қабырғасы және екі бұрышы берілді. АБ қабырғасын табу керек. Синустар теоремасы бойынша осы есептің шешуін табамыз. Екінші жағдай. Егер екі қабырғасы және олардың арасындағы бұрышы берілсе, беріледі А қабырғасы, Б қабырғасы және гамма бұрышы. Табу керек С қабырғасын, альфа және бета бұрыштарын. Мұнда үшінші С қабырғасын косинустар теоремасы бойынша табамыз. С тең түбірдің астында А квадрат қосу Б квадрат минус 2АБ көбейтілген косинус гамма. Енді үш бұрыштың үш қабырғасы белгілі болғандықтан қалған белгісіз екі бұрышты косинустар теоремасын қолданып табамыз. Косинус альфа тең Б квадрат қосу С квадрат минус А квадрат бөлінген 2АБ-ға. Бұдан альфа бұрышы табылған соң бета бұрышын 180 градус минус альфа қосу гамма бұрыштары болып табылады. Екінші есеп. Берілді БС қабырға 5-ке тең, АС қабырға 4-ке тең, бұрыш АСБ 60 градус. АБ қабырғасын табу. Мына есепте өздеріңіз көріп тұрсыздар, косинустар теоремасы бойынша АБ қабырғасын табуға болады. Жауабы 21-дің түбірі. Үшінші жағдай. Екі қабырғасы және олардың біріне қарсы жатқан бұрышы берілгенде. Мұнда А қабырғасы 6-ға тең, Б қабырғасы 8-ге, альфа бұрышы 30 градус. Табу керек бета бұрышын, гамма бұрышын және С қабырғасын. Синустар теоремасы бойынша бета бұрышының синусы тең Б бөлінген А-ға көбейтілген синус альфа бұрышына. Тең А мен Б-ның мәндерін қойсақ, 6-дан 8 көбейтілген синус 30 градус. Жуық шамамен тең 0,667. Екі қабырғасы және олардың біріне қарсы жатқан бұрышы берілгенде, осы есептің жалғасы
синустың мәніне бетаның екі мәні сәйкес келеді. Бета 1 тең 42, және бета 2 тең 180 градус минус бета 1 тең 180 градус минус 42 градус тең 138 градус. Алдымен бета 1 тең 42 градусқа тең бұрышын қарастырамыз. Бета 1 бойынша гамма 1 тең болады 180 градус минус альфа плюс бета 1 бұрышы тең 108 градус. Және синустар теоремасы бойынша С1 тең А көбейтілген синус гамма 1 бөлінген синус альфаға. Мәндерін қойсақ, тең 6 көбейтілген 0 бүтін 1951 бөлінген 0 бүтін 15. Жуықтап алғанда 11 бүтін 14-ке тең. Осыған ұқсас бетті 2 бұрышын табамыз. 138 градус болғанда гамма 2 тең 12 градус. Осыдан С2 тең 2 бүтін 100-ден 49 болып табылады. Төртінші есеп. Екі қабырғасы және олардың біріне қарсы жатқан бұрышы берілгенде. Берілгені АБ қабырға 2-нің түбірі, БЦ қабырғасы 3-тің түбірі, бұрыш БАЦ 60 градусқа тең. Мына жерде теоремаларды қолданып жауабын табамыз. Синустар теоремасы арқылы Б бұрышын, Б бұрышының градусты көлшемі 70 градус екен анықтаймыз. Төртінші жағдай. Үш қабырғасы берілгенде қалған элементтерін табу. Бізге беріледі үш қабырға. А, Б және С. Табу керек альфа бұрышын, бета бұрышын және гамма бұрышын. Бұрыштарды косинустар теоремасы бойынша табамыз. Косинус альфа тең Б квадрат косу С квадрат минус А квадрат бөлінген 2 БЦ. Және косинус бета бұрышы тең А квадрат косу С квадрат минус Б квадрат бөлінген 2 АЦ. Бұдан табылған альфа мен бета бұрыштарының мәні бойынша гамма тең 180 градус минус альфа қосу бетта болып табылады. Үш қабырғасы берілгенде қалған элементтерін табу жағдайға. Бесінші есеп. АЦ қабырға 7-ге тең, БЦ қабырға 5-ге тең, АБ қабырға 3-ге тең. Б бұрышын табу. Теоремаларды қолданып, Б бұрышын табамыз. Б бұрышы 120 градус. Келесі есеп жете алмайтын нүктеге дейінгі қашықтықты өлшеу. А нүктесінен жете алмайтын С нүктесіне дейінгі Д қашықтықты табу керек болсын. Жер бетінен Б нүктесін таңдап алып, АБ кесіндісінің С ұзындығын өлшейміз. Астролябия деген құралмен А және Б бұрыштарын өлшейміз. А бұрышы альфа, Б бұрышы бета. Бұл берілгендер, яғни альфа мен бета, А, Б, С үш бұрышын шешуге және іздеп отырған қашықтықты дыны табуға мүмкіндік береді. Алдымен С бұрышы мен С бұрышының синусын табамыз. С бұрышы тең 180 градус минус альфа минус бета. Синус С бұрышы тең синус
180 градус минус альфа минус бета тен синус альфа плюс бета. Содан кейін синустар теоремасын пайдаланып, дыны табамыз. Ацының б бұрышының синусына қатынасы, абының с бұрышының синусына тен. Осыдан ац тенді, аб тен с б бұрышы б болғандықтан, д қашықтық тен болады. С көбейтілген синус бета бөлінген синус альфа плюс бета. Алтыншы есеп. Параллелограммның диагональдарының квадраттарының қосындысы, оның қабырғаларының квадраттарының қосындысына тең екенін дәлелдеңдер. Берілгені ABCD параллелограмм. Дәлелдеу керек. AC квадрат қосу BD квадрат тең AB квадрат қосу BC квадрат қосу CD квадрат қосу AD квадрат. Осы есепте косинустар теоремасын қалай қолданамыз. ABC параллелограммындағы А төбесіндегі бұрышын альфа деп белгілейік. ABD және ABC үш бұрыштарынан косинустар теоремасы бойынша BD квадрат тең AB квадрат қосу AD квадрат минус 2 көбейтілген AB көбейту AD көбейту косинус альфа. Және АС квадрат тең АБ квадрат қосу БС квадрат минус 2 көбейтілген А көбейт АБ көбейту БС көбейту косинус 180 градус минус альфа тең АБ квадрат қосу АД квадрат плюс 2 АБ көбейту АД көбейту косинус альфа. Онда БД квадрат қосу АС квадрат тең АБ квадрат косу АД квадрат минус 2 АБ көбейту АД көбейту косинус альфа плюс АБ квадрат косу АД квадрат косу 2 АБ көбейту АД көбейту косинус альфа 2 АБ квадрат плюс 2 АД квадратқа тең. Косинустар теоремасын, Стюарт теоремасын дәлелдеуде қолданамыз. Стюарт теоремасы. Д нүктесі ABC үш бұрышының BC қабырғасында орналасқан. AB квадрат көбейту DC плюс AC квадрат көбейту BD минус AD квадрат көбейту BC тең BC көбейту DC көбейту BD екенін дәлелдеңіз. Дәлелдеуі. ABC бұрышының косинустар теоремасы бойынша косинусын ABC және ABD үш бұрыштарынан өрнектеп шыққан өрнектерді теңестіреміз. ABC үш бұрышынан косинус B бұрышы тең AB квадрат қосу BC квадрат минус AC квадрат бөлінген 2 AB көбейтілген BC. ABD үш бұрышынан косинус b бұрышы тең AB квадрат қосу BC квадрат минус AC квадрат бөлінген 2 AB көбейтілген BC. Осы теңдіктердің оң жақтарын теңестіреміз. AB квадрат қосу BC квадрат минус AC квадрат бөлінген 2 AB көбейту BC тең AB квадрат қосу BD квадрат минус AD квадрат бөлінген 2 AB көбейту BD. Мына жерде түрлендірулер жүргізіп, өрнектерді ықшамдап, ықшамдағаннан кейін бұл теорема дәлелденеді. 2 AB көбейту BC көбейту AB квадрат қосу BD квадрат минус AD квадрат тең 2 AB көбейту BD көбейту AB квадрат қосу BC квадрат минус AC квадрат. Жақшаларды ашып көбейткеннен кейін теңдіктің түрі
АБ квадрат косу БС квадрат плюс БД квадрат кубиту БС минус АД квадрат кубиту БС тем АБ квадрат кубиту БД плюс БС квадрат кубиту БД минус АС квадрат кубиту БД. Енді осы теңдіктің сол жағынан оң жағын азайтып, нөлге теңестірсек, бізде өрнек мынадай түрде жазылады. АБ квадрат кубиту БС минус БД плюс АС квадрат кубиту БД минус АД квадрат кубиту БС тен БС кубиту БД кубиту БС минус БД. Осыдан АБ квадрат кубиту ДС сүрете БС мен БД-нің айырмасы ДС кесіндінің ұзындығына тен болады. Плюс АС квадрат кубиту БД минус АД квадрат кубиту БС тем БС кубиту БД, ал БС мен БД-нің айырмасы БД-ға тем. Теорема дәлелденді. Сегізінші есеп. Бақылаушы биіктігі анықталатын мұнарадан 50 метр жерде тұр. Ол мұнараның табанын көкжиекке 10 градус бұрышпен көреді, ал төбесін көкжиекке 45 градус бұрышпен көреді. Мұнараның биіктігі қандай? Берілгені, егер осы есептің шарты бойынша сызба салсақ, BAD бұрышы 45 градус, CAD бұрышы 10 градус, DC қабырға 50-ге тем, табу керек BC. Шешуі, ABD үш бұрышында A бұрышы 45 градус, D бұрышы 90 градус, демек AD тем DB тем 50 метр. ADC үш бұрышында A бұрышының тангенсі DC-нің адыға қатынасына тем. Демек, ДС осыдан, АД көбейтілген А бұрышының тангенсына. Мәндерді қойып, ДС-нің мәнін табамыз. ДС жуық шамамен тем 50 көбейтілген 0,10000-нан 1763 жуық таба алғанда тем 8,182. БС жуық мәні 50 қосылған 8,182 жуықтап алғанда 58,182. Сіздердің назарларыңызға ағылшын тілінде осы тарау бойынша терминдерді және ағылшын тілінде бір есепті ұсынамыз. There is a cosine rule. And the definition is a rule linking side lengths and angles in any triangles. Example, the cosine rule can be used to find the angles in a triangle when all of the side lengths are known. And there we have a formula, c squared is equal to a squared plus b squared minus 2 multiplied by a multiplied by b and multiplied to cosine c. There we have a sine rule. Then the definition is a rule linking side lengths and angles in any triangle. The example, when using the sine rule to find an angle, may be two possible answers. There we have a formula, a divided by sine a equal to b divided by sine b and equal to c divided by sine c. There is a task on this topic. Two boys, A and B, lie 33 meters apart on the sea surface. There is a crab sea on the seabed, and the angle of depression of C from A is 60 degrees, and the distance AC is 40 meters. Calculate the distance BC. Here is the diagram again showing just the angles and lengths. First of all, we must decide what we know. We know angle A equal to 60 degrees and B equal to 40 and C is 33.
we want to find side A. For this, we will use the law of cosines. There we have a solution of this task. The answer is BC is equal to 37 meters. Бүгінгі онлайн сабақтың сабаққа қорытынды жасасақ, бүгін онлайн сабақта біз үшбұрыштарды шешкенде негізгі төрт жағдайды қарастырдық. Бірінші жағдай – ол қабырғасы және екі бұрышы берілгенде. Екінші жағдай – екі қабырғасы және олардың арасындағы бұрышы берілгенде. Екі қабырғасы және олардың біріне қарсы жатқан бұрышы берілгенде. Төртінші жағдай – үш қабырғасы берілгенде қалған элементтерін табу. Осы тақырып 9-шы сыныпта негізгі бір тақырыптардың бірі. Әр бір жағдайға біз жалпы шешімдерін қарастырдық, және де есептер шығардық. Қосымша осы теорем, синустар және косинустар теоремасын қолданып шығарғанда, қосымша қолдануын қарастырдық. Ол Стюарт теоремасын дәлелдегенде, және де негізгі бір есептерді планиметрия, геометрия 7-9 Гордин автордың оқулығынан алынған. Және де бүгін онлайн сабақта біз косинустарды және синустар теоремасын әр түрлі есептерде қолдануын қарастырдық. Бүгінгі сабаққа қолданылған әдебиеттер: Погорелов Баймуханов Базаров геометрия 7-9, Атанасян геометрия 7-9 оқулығы, Гордин геометрия планиметрия 7-9, және де ағылшын тіліндегі Кембридж университетінің баспасынан шыққан Mathematics Standard Level for the IB Diploma. Осы әдебиеттерден материал алынған. Онлайн сабақтың материалын сіздер moodle.edu.kz сайтында таба аласыздар. Назарларыңызға рахмет. Сау болыңыздар.